Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай дәмді еріншек пирожкилер жасайтын боламыз. Ең алдымен осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Достар, бұл тағамды түскі асқа ұсынсаңыздар да өте керемет дәмді болады. Жасалу өте оңай. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Ең алдымен ұнымызға аз ғана тұз сеуіп, жылы сумен қамыр илейміз. Жұмыртқа, сұйық май қосудың қажеті жоқ. Мен 300 граммдай ұнды қолдандым. Достар, илеп жатқан қамырымыз ондай қатты да немесе қатты жұмсақ та болмауы керек, тығыз болса жеткілікті. Достар, қамырды илеп болғаннан кейін 10-15 минутқа тындырып қалдырып қоямыз. Оған дейін біз ішіне салатын салмасын дайындап аламыз. Достар, салмасын әзірлеу үшін бізге осындай ұсақ етіп туралған пияз және үкіштен өткізілген сәбіз және қайнатылған картоп керек болады. Достар, енді осы пияз бен сәбізді аз ғана майда қуырып алатын боламыз. Міне мен 1-2 ас қасықтай ғана май құйдым. Қызып тұрған майға пиязды салып, жақсылап қуырамыз. Одан кейін үстіне сәбізді салып, тағы да қуырамыз. Одан кейін дәміне қарай тұз, бұрыш сеуіп қуырып аламыз. Сәбізіміз сәл ғана жұмсарса жеткілікті. Достар, келесіде менің каналымнан жаңадан шығатын рецепттерді жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басып, қоңыраушаны басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де осындай керемет рецепттерді өз достарыңызбен де бөлісіп қойыңыздар. Мінекей біздің пиязымыз бен сәбізіміз дайын. Келесі кезекте картопты езіп алып, үстіне дайын болған пияз бен сәбізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Мен басында тұз бен бұрыш салмағанмын. Одан кейін дәмін көрдім де, тұз бен бұрыш қажет болғаннан кейін аз ғана салдым. Сіздер де дәмін көріп барып салсаңыздар болады. Өйткені мен пияз бен тұзды қуырған кезде тұз, бұрыш сепкен болады. Достар, алдағы уақытта менің каналымнан жаңа жылға арналған түрлі пирогтар мен салаттардың рецепті шығатын болады. Сол үшін менің каналыма тіркеліп, осы видеоға лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Достар, сіздерге рецепт ұнаса, комментарийға кез келген смайлик қалдырып кетіңіздер. Келесі кезекте қамырға кірісеміз. Қамырды бірнеше бөлікке бөліп аламыз. Мен 300 грамм ұн қолданғандықтан, мен қамырды 7 бөлікке бөлдім. Табаңыздың көлеміне қарай бөліп, оқтаумен жайып аламыз. Достар, сіздерге ескерте кетейін, қамырды жайған кезде өте жұқа етіп жаямыз. Және ұн, май қоспай, тек қамырдың өзін ғана жайып аламыз. Достар, сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді болады, керемет болады. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Ештеңені дүкеннен сатып алудың қажеті жоқ. Кез келген үйден ұн, пияз, картоп, сәбіз деген табылады. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Мінекей қызып тұрған тападағы майға біртіндеп осылай вилканың көмегімен жылжыта отырып тез пісіріп аламыз. Бір айналдырсаңыздар, міне келесі жағын тағы да айналдырасыздар да пісіріп аласыздар. Екі жағы бір минутта пісіп шығады. Біздің пісіп шыққан қамырларымыз өте жұмсақ болады. Осындай ыстық күйінде арасына салмамызды салып, орап, жей берсеңіздер болады. Міне видеода көрсетілгендей етіп, конвертиктер жасаймыз. Достар, қамырды ыстық күйінде осындай салманы саламыз да, қамырды ыстық күйінде орауға кеңес беремін. Өте дәмді болады. Балалардың да көңілінен шықты. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Менің каналымнан келесі рецепттерді жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Достар, мінекей аз ғана уақыттың ішінде біздің еріншек пирожки деп атаймын мен, осы тіске басар дайын болды. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Міндетті түрде менің рецептіммен жасаңыздар.